Жақтың адамдары неге бұндай лас суға түседі десеңіздер, олар осы суды, Ганг өзенін, киелі санайды және қатты құрметтейді. Сол себептен олар күнде таңертең ертемен келіп, осында жуынады. Біреулер тістерін жуып жатады. Бұл жерде көбіне жастар, біреу аузын жуып жатыр. Су былай қарасаң, ластау енді негізі, бірақ білмеймін, өздеріне кайф сияқты. Және тағы бірдеңе көрсетейін ба? Міне, су ағып жатыр да, соның барлығы туалетте, ваннада жуынады ғой, сол су өйтіп ағып кетіп жатыр. Мына жерде кейбіреулер кір жуып жатыр ғой, кәдімгідей, кәдімгідей жуынып жатыр ғой мына жерде, сабынданып прям. Біреулер ұйқын теуіп жатыр. Бұл жерден неше түрлісін көруге болады.